Десең, не, мен басыммен ұрып өлтірейін деп жатырмын ананы. Хорош. Халықпын ғой, бір удар ғой. Ох, адам. Досик. Зеф. Досик. Зеф, Досик. Ат, брат. Уф. Көтер, көтер, көтер. Уф, ё-моё, достар. Бір алдыңғы жолы мені герой достарым құтқарып алды. Ей, мыналар әлгілер емес пе? Ей, тоқтаңдар, клоундар ғой мыналар, иә? Ей, клоундар. Ей, не, мына құлақтарың терең болып қалған ба? Не болған, е? Алдыңғы жолы герой достарым ұтқаннан кейін сендер кәдімгідей арттарыңа қарамайтын болыпсыңдар ғой, иә? Кім, айналайын, сен герой достарың способность арқылы сені құтқарып алды. Олар без способность ешкім емес қой. Егер мықты болса, сол способностьсыз сені қорғап, топ алып көрсінші. Қой, мына денеммен олардың қасында жүрсем, дұрыс болмайды деп ойлаймын. Мен қарындасым бар, Халық қарындасым, сол ойнасын онда. Қарындасың болса, қарындасың болсын. Бопты, онда жолға дайындала берсін. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Зефри, және де Досымжан, Леди Халк. Ассалаумағалейкум, достар. Бәріне Қалайсыздар? сәлем. Досымжан, дайынсың ба? Человек паук және де Железный человек. Достар, бүгін біздер деген Халықты рейтингте қорғайтын боламыз. Ешқандай способность болмайды, Досик, алдындағыдай ұшып жүре алмайсың, конкретно айтайын. Онда давай. Бітті видео. Леди құтқара алмайтын болды ма? Пранк, достар, пранк. Ей, Тройник. Человек пауктың сондайы бар енді. Достар, сіздер болсаңыздар, осы видеоға лайк басыңыздар және де каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше біз Халықты қорғаймыз. Метеорит. Брикш дегенде бастаймыз. Брикш, достар, мінекей, біздер келдік. Новый карта. Осы не әдет, не әдет, осы не әдет? Бір, екі, үш деп. Бір, екі, үш дейтін сондай өзімізде сондай бір прикол бар, достар, сендер түсінбейсіңдер біз. Короче, кім, Лейди, сен түк алмаш, түк алма, просто қасымызда жүр. Боттарды өзіміз айырамыз. А, мен вообще алмай На қояйын рейтинг, ба? достар, рейтинг сосын. Я еш Дымды алмай алмай қой. қояйын ба? Да? Әңгіме печенье головокружение болып отырса, короче, болды. Иә. Біз өзіміз ойнап, топ бір алып бере береміз. Тиктокерлер әңгімені айырады дейді ғой. Лоббиде әсіресе. Мен андай ше. Қазақтың Ой, баласы. картаға или лоббиға адам шақырып алып тиіскенді ұнайды, ұнайды, а былай өзім сөйлемеймін ғой вообще дым. Қатыгез. Мына не? Қайсы? Free Fire. Free Fire деген ойын ғой. Көк граната ма, бірдеме? Е, ешқандай андай ұшып кету жоғынан, Досик. Ұшып кетіп жатқан жоқпын. Тып тыныш көтім қысып жүрмін ғой. Тып тыныш. Кетші, баршы, менің үйімде жүрмей. Халық, Леди Халық қайда? О, все, қасымызда жүр. Еба, төбеден біреу салбырап келе жатыр, Досик, өзім өлтірем. Қане. Ой, онда шанс жібермеймін ғой мен, қане. Ма, өлтіруге бола ма? Жоқ. Болды. Е, өлтірме, ей! Қуып Е, жүр. қуа. Мә, менің Ей, үйім. оны дым істемеймін ба мен? Ей, сен сондайсың. Неге? Сондайсың, білмеймін вообще. Халықтың, достар, біз женский түрін тауып алдық. Женский Халық. Ош, боттар Адам. толып кетті. А, боттар ма? Мына боттар жаман ойнайды, абайлаңдар, жеги. Ал, Леди, не істеп жүрсің? Біреу ноут еттің, ледиға ұқсайтын біреуді. Еба, кет, кет, қуамыз артынан. Байқамай біреуге атып Мә, менің дальностьім жетпейді. Ей, атпа, көтіп ал! Атпасай, сен қолына оружие ұстама. Ей, атпа, Иә, иә. біз сені қорғаймыз. Ей, как клоундар ғана ал деп айтамыз, клоундар айтты ғой. Просто Ана, қорға деп. көтеріп алдым, көтергізейік, көтергізейік мен Қай өлтіргенді. бетімізбен қараймыз қазір клоундарға? Міне Біздің де жатыр сол, ағатай соңғы рет көтергізейікші. атты. Қаяқта адам? Ой, Леди Халк, Леди Халк деген сайын. все, все, дым істемеймін. Маған екінші шлем тауып беріңдерші, жеги. Так, екінші шлем ба? Железный человек болайыншы, мә, басымда бірдеңе шошайып тұр, бантик сияқты. Ауысады, достар, мына басымды көріп тұрсыңдар ма? Екінші шлем болса, ауысып кетеді, как көрсетемін. Менде бар ма екінші шлем? О. Қараңдар, достар, қалай ауысатынын қараңдар. Көрдіңдер ма? Вот, железный человектің, қара. Елесті ма? Менде Біз бар. сені қорғау керекпіз Бағана ғой. көтеріп алдым. Е, мына оружие ұстап, таста. Е, байқамай. Е, тастай, ой! Байқамай, все, все. Мынау? Е, мынау. Мен қалай? Мынау қандай Халк өзі? Мынау бізді қорғап жатыр ма? Біз сені қорғап жатырық па? Сол еще бір килл жасауға менде әлі килл жоқ. Я, ұят, ұят. Е, халық хотя бы артымызда жүрсе, кішкене несін Ау, бір әдетін қылып. Ой, қорғалынып жатырмын деген бір не берген қылып. Ойласын адамдар, қарап отқан, ә, қорғап жатыр екен мыналар. Көресің ғой қазір, қараңдар, бар ғой, топ бір жерде тұрады барлығы атысып. Пышақпен жүре беруге бола ма? Жоқ, Жоқ, таста. таста, таста, Е, бәрін таста. Өлтіре алмаймын пышақпен по-любому. Таста, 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 сонда да таста Дым болмайды. ойнай алмаймын. Біреудің басына қадап түсең. Күшті ғой, контент қой, пышақпен басқаға Ей. десең. Ей, шынап беріп тастадым анау. 2004 жылғы ғана алып, өзім құрдасым ғой. Ойбай, ойбай, Халық, Халық. Барма ол жаққа. Бармасай, danger жүр ғой. Дейнджерден өліп қалсам ше? Ой, өзіміз сөйлесіп қойғанбыз, danger де танысымыз бар. Мынау куст деген адам ба? Мынау кәдімгі не ма, куст па? Кәдімгі куст. Жүр, кеттік, ана жерде жетоным бар, лутать етіп алайыншы, айналайын, жүрші. О, дроп! Кеттік, жеге. Кім бірінші Досик. барады, сол красавчик. Дропқа кетіп жатырмын. Кім бірінші барады, сол красавчик. Мен бірінші келдім, мен красавчик. Жоқ, соңынан келгенде біріншіден санайық, давай. Жоқ, жоқ, не считается. Короче, давайте, жеге. О, машина, О, екі кет. адам сияды. Екеуің сулифа істеңдер. Ойбай, не алып сен Мен үшеуміз, мінемін иә? бұл жерге. Енді мен бірінші келе Мені жатырмын, бірінші мен жүгіріп таптым. шығарсыңдар, мені нетіп жатсыңдар ғой. Е, онда давайте ешкім мінбейді. Давай онда, так, халық хабарласамыз. Е, халық, давай, короче. Халық, короче, давай. Я, қорғау керек екенбіз ғой, брат, біз. Бопты, жүрші. Жоқ, қасында жүремін. Е, кетейін, мінбейсіңдер. Жүр, кет, халық, қолымнан ұста. Аха. Ұста, аха, все, жүр енді. Мен арттан да жүремін, жеге. Сендер, Андай иә. болады, велосипедисттер жүгіреді ғой, жүрген, ойбай, жүгіреді деп. Велосипедисттер велосипед айдап жүреді ғой, арттан да жүреді мотоциклмен, машинамен ше. Е, Сондаймын ғой, короче, Е. арттан. Давайте, у! Абайлашы, айналайын, кім, Халықжан? Ойбай, артымызда не болып жатыр, біреу келін түсіріп жатыр ма? Тез жүрсеңдер, тез жүрсеңдер. О, О, адам. бәрекелді. Е, ма, кірмеңдер, жеге. Советую, кірмеңдер, бұл жерге вообще жақындамаңдар. Е, болды, бәрі өлді ау деймін. Уже? Е, ана жақта адам жүр, прикинь, шын адам жүр. Қайсы? Шын адам көрмей келіп қаштым. Бөлек, анау стенка, стенка сындыр. Давай, давай. Көмек керек болса айтыңдар. Жетіп Жоқ, келемін. жоқ, жоқ, уақыт. Жүрсе. Мә, қате жібердім ау деймін. Ойбаш. Нок, нок, нок. Леди Халк, жүр артымыздан. Мен ана шын адамды бірінші рет, прикинь, өмірімде шын адамды бірінші рет нокқа жібердім. Ура, күшті сезім болады екен. Достижение. Ого, е, қалайсың, еу? Еу! Мына Үшінші мен, зор екен. үшінші. Жеге, қараңдар, мынау бізде шын адам. Міне, Иә, достар, көріп алыңыздар. Бұны наконец-то. сіздер, бұны тек музейлардан көресіздер сіздер. Қазір. Е, жүр, кім, халық, айналайын, қасымызда жүре ғой. Ош, біреу жүр. Мынау да шын Соны. адам болуы мүмкін. Мә, аз адам қалыпты ғой прям. Бес адам. Күтіп алайықшы, кет. Ә, Досик. Келінді ұрлап кетті, көз алдымша, көрдіңіздер. Денесі бір рет алып, кейін алып кеткен соң, короче. Өлтіруге бола ма? Жоқ, жоқ, болмайды саған. Сен қасымызда жүресің, әңгіме айтып, әңгіме айтып жүрші, айналайын. Е, ма, брат, мына жерде сен батпақ, батпақ барса, брат. Егер сен менің киімімді жуып беруге дайын болсаң, мен әрдайым батпаққа шомылуға дайынмын. Жоқ, сен егер де батпақ болса, мен әрқашан батып жүретін едім. Деген сөздер таныс па, леди? Адам кетіп бара жатыр, адам кетіп жатыр, то есть. Қайсы, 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 қайсы? Адам үстіге қарай кетіп бара жатыр, кеттік артынан. Е, мына шын адам. Е, қалмайын, тездетіңдер. Е, ма, анау шын адам ғой. Шын адам, достар, музейден көреміз ананы. Қашып кеткен ғой. Кім, музейден. ей, кім, Лейдижан? Өйтіп, кім, не Ау. Ей, тездетіңдер. Десе, не, мен басыммен ұрып өлтірейін деп жатырмын ананы. Хорош. Халықпын ғой, бір удар ғой. Ох, адам. Досик. Зев. Досик. Зев, Досик. Ат, брат. Уф. Көтер, көтер, көтер. Уф, ё-моё, достар. Осы қазір менің Ойбай. жүрегім. Жаралы болып қалды. Еба, натуре жүрегім қатты соғып жатыр менің. Хе, 16 жасар Астанадан алып тастаған соң, короче. Леди, көрдің ба, мен сені құтқардым. Оружие ұстап жүрейінші. Жоқ, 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 жоқ. Ой, өліп қала жаздадым ғой. Мен сені өлтірдім ба, айтшы, леди? Иә. Өлтірткіздің ба? Өлтірткіздің ба, айтшы. Иә. Леди, бізден саған не керек, а? О. Түсіндірші соны маған. Хорош, досымжан. Хорош. Последний қалды. Последний А, ғой, екі өлтірсем адам бар, болады ма? екі адам бар, қумаш. Үшеуі ойнап Ау. отыр. О, Раник, ал боламын мен. еба, Досика өзі өлейін деп жатыр, достар, өз өзіне қол жұмсайын деп жатқан сияқты. Әне, әне, жүр. Леди, сезіліп жатыр ма жалпы, былай құтқарып жатқандарымыз там? Иә. Сен атып, мына жақта грибы жеп, өзіме өзім. Так, Хорош. бұл зажимді көрмедіңдер. Ей, мынау не болды, ей? Кім алып кетеді екен? Досик или Зев? Хорош. Хе-хе. Достар, сіздер болсаңыздар, осы видеоға лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Біз халықты не істедік? Қорғадық. Ой, қорғады, иә. Человек паук пен железный человек конкретно айырды. Брикш деген ұстап кетеміз, жеги. Брикш. Достар, осымен біз халықты железный, ой, человек паук пен железный человек бүгін тағы да құтқарды. Халық, өзіңнің бір күшті бір сезіміңді айтып кетсең. Болсайшы. Білмеймін, енді. Бір сезім Рахмет. алмадың ба вообще? Адамдарына. Бір вообще Өте адам. керемет екен, каткаға кіріп алып, дым бітірмеген, просто қарап жүрген Иә, қастарында. Конечно, конечно, железный человек пен человек паук просто геройлар емес саған. Кім человек паук? Айналайын. Не? Не, простой адам ретінде ауыса берейік. Кеттік. Да. Мы команда. Все, достар, біз простой адам болдық. Келесі видеода кімді құтқарады екенбіз, комментария жазып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен, Зефрикс, және де досым Жан, және де Халк Леди. Давайте. Короче, сонда давай. Всем пока. Түсті. Тағы.